Сырдария микрорайон 1В үйінен бірінші қабаттан 3 бөлмелі пәтер көрмекшіміз. Пәтерге жақын аралықта 264-ші мектеп және орталық үлкен мешіт. Одан кейін ана мен бала сауықтыру орталығы және автотұрақтар, ойын алаңдары орналасқан. Подъезд көрінісі. Бұл үйдің сыртқы есігі, бағалы есік. Және де үйдің ішіне қарай өтетін болсақ, кіреберісі. Кіреберістен солға қарай ас бөлмесі, санузел және әжетхана. Одан кейінгі бірінші жатын бөлме, қонақ бөлмесі, яғни зал. Одан кейін екінші жатын бөлме. Оңға қарай бұл біздің екінші жатын бөлмеміз. Үйдің жалпы ауданы 72 шаршы метр. Осы жатын бөлмеден әрі қарай үйдің балконы. Енді ол жерде қазір заттары тұр, осы кісілердің. Жалпы жатын бөлме кең. Стенасы абойланған. Полы линолеум. Осы жатын бөлмеден кейін үйдің залы, қонақ бөлмесі. Айта кетейік, үйге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Алдағы уақытта жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Келесі залдан кейін бізде бұл екінші жатын бөлме. Жатын бөлме терезесі үлкен, жарық. Жатын бөлмеден кейін бұл үйдің жуыну бөлмесі. Одан кейін бізде үйдің әжетханасы орналасқан. Айта кетейік, бұл пәтеріміз Г-образный үйдің ортаңғы бөлігінде орналасқан. Бұл ас бөлмесі кең. Алдағы уақытта өздеріңізге ыңғайлы етіп жөндеу жұмыстарын жасасаңыздар болады.